Саламатсыздар ма? Бүгін біз электронды кітап видео жасайтын боламыз. Ол үшін біз дайын Render Forest сайтын қолданатын боламыз. Ол компьютерде жасайтын болсақ сайтқа кіреміз, ал телефонда жасайтын болсақ Render Forest деген бағдарламаны жүктеп алып, соның ішіне жасасақ болады. Болмаса телефонда через браузер кіріп онлайн жасасақ та болады. Бұған бізге интернет керек, әрине. Енді біз Render Forest деген бағдарлама мынандай болады. Приложение кіріп, поиске книги деп жазамыз. Сөйтіп сол книганы таңдап, загрузить пресет таңдаймыз, яғни дайын шаблонға салатын боламыз. Мына жақтан бір шаблонды таңдаймыз өзімізге қажетті. Сөйтіп ішіне өзіміздің фотоларымызды 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 деген сандарды басып, редактировать деп басып, ішіне фотоларымызды салып жүктейміз. Керек емес бөліктерді өшіріп тастаймыз. Мынандай 6 фото тұрғандар, ол листовка страницы шаблоны болғандықтан осыны көбейттім. Сонда бізде кітап ашылып жатырған секілді эффект болады. Осы 6 листовка. Соны дубликат еттім. Ал керек еместерін өшіріп тастадым. Мысалы 1 мен 2-де менде видео қоймайтын болғандықтан оларды өшіріп тастап жатырмын. Енді әр қайсына жеке кіріп, өзімнің фотоларымды жіктеп, жазуларын өзгертіп шығамын. Мінекей сәйкесінше электронды кітап деп өзгертіп жатырмын. Сөйтіп қалған 2, 3, 4 шаблондарды ішіне фотоларын өзгертіп шығамын. Бұл Render Forest'ның бір кемшілігі, ол ақылы болғандықтан астында логотипі жазылып тұрады, Render Forest деп. Соны біз CapCut бағдарламасы арқылы осы видеоның наложениясын жасайтын боламыз. Яғни астына кішігірім осы видеоны қойып қоямыз. Сонда бізде жаңағы шаблонда логотипі көрінбейтін болады. Мінекей дипломдардың барлық фотоны қойып, өзгертіп, сөздерін өзгертіп жатырмын. Астына стильді, музыканы өзгертсем болады, бірақ мен өзгертпейтін болдым. Предпросмотрды басып, бесплатный предпросмотр деймінді, осы видеоны жүктеп аламын. Сөйтіп сақталған видеоны CapCut'та ашамын. Сөйтіп CapCut бағдарламасында астында наложение деген бар. Сол наложениені басып, осы кішігірім видеосын қоямын. Және CapCut'тың соңында CapCut деген жазу шығып кетеді, бұл да логотипі, оны өшіріп тастаймын. Мінекей наложение Render Forest деген жазу көрінбейтіндей алып қоямын. Мінекей. Енді осыны скачать етіп аламын. Видеом дайын болды. Рахмет.